Ал Оралда австриялық кәсіпкерлерге өңірдің инвестициялық әлеуеті таныстырылды. Шетелдік бизнес өкілдері инновациялық технологиялармен машина жасау, химия және мұнайгаз саласындағы жетістіктер туралы әңгімеледі. Батыс Қазақстан облысы қазір әлемнің 100-ден астам елімен сауда-экономикалық әріптестік орнатқан. Айта кету керек, жыл басынан бері облыс экономикасына сырттан тартылған инвестиция мөлшері 83 миллиард долларға жетті. Ал әріптес елдермен арадағы сауда айналымының көлемі 5 айда 2 миллиард доллардан асты. Қазіргі таңда инвесторлардың атсалысуымен өңірде бірталай жаңа жоба жүзеге асырылып жатыр. Біздің бұл жолғы сапарымыздың мақсаты жергілікті компаниялармен тығыз қарым-қатынас орнату. Қазақстанда, соның ішінде осы Батыс Қазақстан облысында мұнай-газ саласына маманданған өндіріс ошақтары көп екенін білеміз. Сондықтан ірі мұнай-газ кәсіпорындарындағы технологиялық міндеттерді тиімді шешуге атсалыссақ дейміз. Әрине, біздің облыстың мұнай-газ саласындағы кіші кластердің дамытуға белгіленген аумақ қол белгіленгеннен кейін бұл тақырып бізге өте маңызды. Бұл келген австриялық компаниялардың тәжірибесін біздің облысымыздың компанияларымен бірлесіп арғарты іске асыру ол өте маңызды болып табылады. Және де бұл европалық технологияларды біздің елімізге тарту ол бүгінгі таңда ерекше маңызды мәселелердің бірі болып отыр.